Шымкентте әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері әжетхана тесігіне құлап кеткен 1,5 жасар баланы құтқарып қалды. Бұл оқиға Тельман бөлімшесінде орын алған. Туыстарының айтуынша, жас бала есік алдында ойнап жүріп жоқ болып кеткен. Оны іздеген кезде әжетханадан табады. Сол күні жұмыста жүргенмін. Жұбайым звонда осындай жағдай болды деген екен, звондап келдім үйге звондап. Келсем, қызымыр көрші қолаңның бәрі жиналып қалған апыр-топыр бар деген. Білмеймін ғой, қар баласының арасында жолда айқайлай берген жоқ, көрінген адамға. Бұл кісінің жұбайы жанын ұшырып көшеге жүгіріп шыққан кезде алдынан өтіп бара жатқан әкімшілік полиция басқармасының қылмыстық іздестіру бөлімінің қызметкерлерін көреді. Жаңа 112-ге хабарласып, төтенше жағдай несін естіреміз ба. Одан кейін арқан тауып, әжетханаға қарап, содан кішірек бала іздеп, көршінің баласын шақырып, әжетханаға сиятында кішірек. Соны жіберіп, сол арқылы жаңағы баланы байлатқызып арқанмен. Тарып шығарқызып алып. Әжетхананың бетон еденінің тесігінен тек денесі шағын адам ғана кіре алатын. Сондықтан полиция қызметкерлері осы тесікке сиятын адамды іздеп көшеге шығады. Маған айтты, сенің денең сай келеді, соған түстет, сөйтіп бардым, арқамен байлады, сөйтіп түстім. Түстімді, немересін белін байлап жібердімді, өзім ішінде күтіп тұрдым, сөйтіп немересін алып, мені шығарып алды. Арада жарты сағаттай уақыт өткенде жас бала тесіктен шығарылды. Абырой болғанда оның өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Бүлдіршіннің туыстары оның өмірін сақтап қалған полиция қызметкерлеріне алғыстарын жаудыруда. Ал өрт сөндірушілер екі адамды тілсіз жаудан құтқарып қалды. Оқиға кеші сағат 20:41 өткенде болған. Өрт сөндіру бөлімінің кезекші бөліміне Интернациональный көшесінен суыт хабар түсіп, осындағы көп пәтерлі үйдің екінші қабатынан өрт шыққан. Оқиға орны дабыл бойынша 3 арнайы техникаға мінген 14 құтқарушы шұғыл аттанады. Жалпы өрт салдарынан 12 шаршы метрді құрайтын бөлмеде 3 шаршы метрді құрайтын көрпе-төсектер және үй заттары жанып кеткен. Өрттің салдарынан 2 адам құтқарылып, 10 адам қауіпсіз аймаққа көшірілген. Зардап шеккендер жоқ. Тілсіз жауды ауыздықтауға 34 минут қажет болды. Тағы 40 минуттан кейін өрт сөндірушілер қызыл жалынды толық сөндірді. Абырой болғанда қаза тапқан адамдар жоқ. Қазір өрттің неден шыққанын анықтаушылар тексеріп жатыр. Күндізі сағат 2-лер шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына 17-ші шағын ауданының тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Олардың айтуынша, көрші пәтерде жалғызылықта қарт кісі тұрады. Содан таңертеңнен бері хабар жоқ. Телефон қоңырауына және есікті қаққанға жауап бермейді. Ал пәтердің ішінен әлсіз дауыс шығып жатыр. Оқиға орнына келген құтқарушылар лезде есікті құлпын бұзып ашып, полицейлердің ертеуімен ішке кірді. Анықталғаны, кейуанаға көмек дер кезінде жеткен екен. Ол кереуетінің қасында жерге құлап қалып, өз бетімен тұра алмаған. Оқиға орнына келген апатты медицина бөлімінің қызметкерлері зейнеткерге көмек көрсетіп, орнына жатқызды. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.